and I can't even call it. Every time I drink a drink like an alcoholic, and I can't even call it. Every time I drink a drink like an alcoholic, call it, call it, call it. Кино сүйер көрермен Таңшолпанның киномания айдары нағыз кино әлеміне келді. Бұл әлемге әйгілі елордамызда тұңғыш рет өткізіліп жатқан Комик-кон фестивалі. Кино мен комиксы жаны сүйетін көрермен асыға күтетін әлемдік поп мәдениеттің озық үлгісі бұл. Елордадағы конгресс орталықта өткен бұл фестиваль 3 күнге созылды. Мұнда үздік премьералар көрсетіліп, атақты комик студиялар мастер-класс өткізді. Келушілер жүлде қоры 1 миллион 500 мың теңгені құраған косплей конкурсы мен кибер турнирлерде бақ сынады. Ал бұл осы фестивальдегі ең негізгі бөлме фильмдерге арналған павильон. Мұнда әлемдік прокатта дүрбелең туғызған ең қымбат фильмдер көрсетіледі. Ал қазір мұнда өзінің ерекше образын жақында ғана фильм қылып түсіріп жарыққа шығарған Нұрлан Батыров өзінің көрермендерімен автограф сессия өткізуде. Негізі бұл фестивальге HBO, DC, Marvel секілді әлемге әйгілі танымал телеарналар мен телекомпаниялар келген болатын, солдағы фильмдерді шығаратын, жалпы өңдейтін, дыбыстайтын актерлер мен режиссерлердің барлығы да осы фестивальде. Мінекей қымбат телекөрермендер, араларыңызда Тақтар Таласы сериалын ұнататындар болса, мінекей Трон осында. Әлемдегі ең қымбат телехикаяның Қазақстандағы жанкүйерлерінің жанарын жаулаған бұл орынның жөні бөлек. Тіпті осы сериалда Эурон Грейджойды сомдаған Пилу Азбек те осы фестивальдің хедлайнері. Көрермендермен кездесіп сұрақтарына жауап берді. Суретке түсіп автограф сессия өткізді. Бір қызығы, кейбір қонақтар Пилу Азбекпен кешкі ас ішу мүмкіндігіне де ие болды. Ол бақытты адамдар 200 мың теңгелік VIP-сертификатты сатып алғандар. Ал тек фильмдердегі саундтректерді ғана орындайтын елордалық жай ғана оркестр емес симфониялық ұжымының концерті де келушілерге ерекше әсер сыйлады. Себебі фестиваль барысында жүлде қоры бірнеше миллион теңгені құрайтын кибер чемпионаттар да ұйымдастырылды. Былтырғана елімізде спорт түрі болып бекітілген киберсайыс та бұл фестивальдің негізгі бөліміне айналды. Кәсіби командалар мен әуесқойлар компьютерлік ойындардан сынға түсіп, виртуалды аламанда үздік атану үшін барын салды. Осылайша Орта Азияда тұңғыш рет ұйымдастырылған Комик-кон гейк шарасы елордалық киномандардың көңілінен шықты. 50 жылға жуық уақыт кино мен комикс, косплей мен компьютерлік ойындар әлеміне саяхаттатып келе жатқан фестиваль алдағы уақытта Қазақстандағы өзге қалаларда да өткізілмек.